домбыра біз үшін арналса, ата-бабамыздан келген ол біздің мәдениетіміз, дәстүрлі өнеріміз. Көңіл күйіміз болмаса, қолымызға домбыра аламыз. Болмаса, көңіл күйіміз жақсы болса да домбыраны қолға аламыз. Домбыра маған басқа аспаптарға жол ашты, былай айтсақ. Қазақтың домбырасы бұл қазақтың күйі, дәстүрлі өнері, оны заманауи бағытта жеткізген кезде шетелдік тыңдарман шын мәнінде өте қатты таңғалады. Екі шекпенен қалай сіздер, жаңағыдай біздер Паганиниді ойнаймыз деген сияқты, Моцарттан ойнаймыз шығармаларды. Шетелдік шығармаларды өздеріне екі шекпен орнаған кезде әрине таңғалып жатады. Қазір дуэт болып өзіміз толыққанды жұмыс істеп жүргеннен кейін, қазірде 25-30 мемлекеттен көп мемлекеттерде өзіміздің өнерімізді көрсетіп жүрміз. Оның өзінде, мысалы, Австрияның өзінде бір 10 шақты рет концертке қатыстық деген сияқты. Берлинде 7-8 рет қатыстық. Әр музыканттың, былайша айтқан кезде, әр домбырашының, күйшінің өзінің бір ұстанатын, өзіне жүрегіне жақын, жанына жақын, былайша айтқанда бағыты болады. Енді Ернат екеуміз өз бағытымызды таптық деп ойлаймын. Ол жаңағы айтып кеткендей, деко модерн стилі. Бұл дегеніміз, қарапайым сөзбен айтқан кезде, домбыраның шығармалары заманауи түрде халыққа жеткізу. Яғни ол бізде аранжировка қосылады, бендтің сүйемелдеуімен. Яғни біз музыкамыздың өзінің 90% өзіміздің авторлық туындыларымыз. Ең бірінші біздің шығармаларымыздың бірінде ол Темірланның авторлық күйі бар, Бастау деген. Ол оны шамамен 16 жасында шығарған. Ол өте рухты. Қазіргі таңда әлем атты туындымыз бар. Білмеймін қанша миллиардтан асқан стриминг. Инстаграм желісінде 700 мыңнан асқан рилс саны бар. Жалпы ондай көрсеткіш көп, екінің бірінде жоқ деп айтсам болады. Енді қазіргі уақытта осыдан тағы да бертін келе шыққан Аманат деген күйлер бар. Олар енді есейдік, үйлендік, отбасылы болдық дегеннен кейін әр дүниенің өзінің құндылықтары бар. Өзіміздің ойымызбенен, өмірімізбенен өнеріміз қатар жүргендіктен ол күйлерімізде, шығармаларымызда жылдан жылға өзіміздің ой өрісімізбенен бірге өсе береді ол. Екінші курс студент болып жүрген кезімізде Ернат екеумізге дуэт болайық деген ой келді. Ол дуэт болып құрылуына себепкер болған жалпы досымыз, өзіміздің Димаш Құдайберген, қазіргі таңда халық артисі, мақтанышымыз. Мен Көкені ең алдымен ағам ретінде, ұстаз ретінде, үлгі ретінде көрем. Ол маған көптеген нәрсені үйретеді, қандай жолмен баруды, қандай адам болуды дегендей, қандай музыкант болуды. Қазіргі жобалардың бірнеше жобамыз бар. Оның ішінде Темірлан Ернаттың әлем атты турнесі бар. Ол өзіміздің бауырымыз, ініміз жақсы көретін Мансур Құдайбергенмен бірге әлем атты турнемізді бастаған болатынбыз өткен жылы. Қазір жалғасын тауып жатыр. Мансур өзі шығып, өзінің 2-3 авторлық туындысын ойнайды гитарамен. Одан бөлек жаңағы күй табағы дейміз ғой, яғни фортепианомен шығып, ағасының әндерін инструментал қылдырып, жаңағы концертке келген халықпен бірге бірлесіп орындайды. Қазіргі келесі өзіміздің арманымыз домбырамен, яғни үлкен стадиондық концерт берсек деп армандаймыз. Яғни мақсат қоямыз оны. Темірлан Ернат дуэт болып құрылғанымызға да 10 жыл болады келесі жылы. Сол 10 жылға Алла қаласа жоспарда 2 қалада, Астана мен Алматы қалаларында үлкен ауқымды кеш берсек деп ойлаймыз.